Әлі шірі навайы, түткіл түркі түліқ қалықлар ішчі де өзінің әбәді өчмәз төкпілері білән юқры хүрмәтке, зор шан шәрәпке ігі болған бүйік мұтәббәккүр Әлі шірі навайы, еджірі 844-й ілі, рамазан иінің 17-й күні, яны милады 1941-й ілі, 2-й айның 9-й күні, х ұйғыр зиялилердің бірі болған ғиясыдың кішік айылысы да дүния кәлген. Әлішір науайының әсілі ісмей Әлішір бәг, яки әмір Әлішір иди. О, кейін өзіге науайы, яки науайы деген тәқалысыны қолынуды. Шоныңдың кейін, оның тұлық ісмей низамыдың Әлішір науайы болуды. Әлішір науайының яшлықы әлішер науаи яш замандеші хайдар мырза дұғылынтының ішпадысы қарғанда ұйғыр қабелесігі мәнсіп болып, дадысының ісімі кішік бақшы еді. Әлішер науаиының әждади, етті әулаттың бері барлас әмірлері, әмір түмір көрегани вә оның оғылларының қызметеді болған әлішер мәнсіп болған айлі, бұлып мұ өмір шайық мұрза вә оның оғылы байқарыға қызмет қылған. Әлішерінің аны тарап бөуісі сәйіт чесек, байқарым әрізінің ұлық бігі, яны бәгілер бігі болғыныға оқшаш, дадысы кічік бақшы, яки кічік бағадыр мұ дәсіліпті оның қызметіді болған. Әлішер дадысыны, бөуісіні, ва анысыны Султан Хусейн Байқарының дадысы ва бұғысының, яны байры қоллары, яны бұрынғы ішік ағысы, дәп атыған. 1947-й елі Шахруның вапат болышы білен келіп чыққан маламанчылық мәзгілі дә кичік бағадыр, кичік оғылы әлішеріні еліп, езд арқылық Ираққы барған.

Ератның кәлгүсидеки хөкүмдари Байқыр мирзнын оғыллары Үсәйин Байқары белән бирлектә Шахруның шу вакытта Хурасынны идар кылып аткан ва бойсунгур Буйсунғур мирзнын оғлы Обылқасым Бабурның хизмәтидә булды. Бу дәвердә кичик Баһадир бер мәзгил Сәбзивар вилаятын идар кылды. Яна шу хөкүмдар тарафыдан вазиби белән Астырбатка әвәтилде. әмір ғиясыдың кішікнің ұсымы әң ақыр қиқеттім ұбыл қасым бабыр вапат болып, орныға тағысының ұғылы Ибрахим Мұрза, хейратның үкімдары болғандың кейін, 1957-ні елі бәліқті тұруатқан Сәмәрқәнд үкімдары әмір Сәйіт Мұрзының еңіғі әвәтілген. Хейрат өлімалырға әмірі бұл іші мұнасы alisher shu tarixdan keyin tomuriylarning qushchi amirlaridin said hasan ardasherning o'zi uhun yani ota darajеsida de, ya'ni otidorchiлiк qilish manisida bo'lgаnligini tilga аludi buningdin kichik bahodirning bir ming to'iz yuz ellik yettinchi yili vafot bo'lganligi ma'lum bo'ludi alisher navoiy bu vaqtda o'n yoshda edi Дәуләт шағының дигінегі қарғанда кичик бағадыр окумаған киші болсу му оғылының тәрбейнишіге бек му ахмият бәрген іди. Алиширның тағылыри Мир Саид Кабули билан Мухаммад Али Герип му түрікчі шеир язған ва музики билан шуғыланған амирләрдің іди. Мир Саидның оғлы Мир Хайдар Сабыр му ва түрікчі шеирлар язған. Hüseyin Baykara Elişir bilen onun kerindişi Derviş Ali Bekke, yani köklü taş, yani imildaş dep xtap kılattı. Elişir'nin özü bilden imildaş kendini Sultan Hüseyin ilan kılgan bir permandı mı tılgı algan idi. Yani bir cihetten Elişir Sultan Hüseyin'nin savaktışı idi. Sultan Hüseyin bilen Əlişirinin oquş və tərbiyiliniş işini Obulqasım Babur Bivas da tutqan. Hüseyin Bayqarı bilen Əlişir Obulqasım Baburunun hayat çıxıdıla Parisçə və Türkçə şiirlar yazatdı. Özümü şair bolğan hükümdar. Әлішірінің шейірлеріні наайт яқтырады. Вә оны яқшы көріп, оғлым деп атта Әлиширның Париж теден бәкерәк уйгырча шәһергә Әхмәт беришедә бер тарафтан аилә әнәнесе ва Ул-Касым Бабурның бу хусуска Әхмәт берише. Яңа бер тарафтан атасының вафатыдан кийин, униң орныда атты тарчылык кылган Хәсән Әрдәш ва буның үзгә пир дип тунышыны тәвсия кылган бәюк Чагатай шаиры Мәүләнә Лютфи саеп булган. Алим бер зат иде. У өз шерене дәврнең одатлырга хылап халда күпнче түркчә, ягъни уйгырча язатты. Әлишер Навои бу алимдан алган тәрбиясе өчен уныңга ниһайەتی миннәтләр булган. Хәсән Әрдәш 1989-нчы елы алимдан үткәнден Әлішір навайы өзінің сарыи вә бағчысының шымалдығи тақ етегі де бір мәғбәрі ясатқан. Мәвәрі үннәхер вә Құрасанда Султан Әбі Саид Мұрза өкімдарлық қылған. 1950-дің 1969 дәвірді байқыры Мұрзының әуілатлари вә ұруқ тұққалары назарет астығы елін ұды

Бұның сәбәпләріні әлішір навайы Сәйіт әсән әрдішкі язған бір нәзімі мектубі дә мұндақ баян қылыды. bir бір шайыр мән. Өзәмні низами вә фірдәвістін мұ күшлік деп қарай мән. Мән тұнылған бір шәқс болсам мұ, ератта зұлым зәхметтің башқы нәріс көрмедім. Ератта сәмәрқантікләрінің, әне әбу bulançılıkın hakimiyeti demektir. Bular karı taştın kızıl altın çıkırıdı. İşkiteyin üçün kişilerinin kepelerini saldırıveliştin mu yanmaydı. Hazır birer dostum mu yok. Hayatım temin təmin ötkedek maaşım mı Hatta bir öyümü vermedi? İlim təksil kılışkı ihtiyacım var. Ama emdi vettenini terk etiştim başka çarem kalmadı. Абу Саид Мирзи тарафыдан Самарқанд вилоятын идар кылыш кытайланган Кашқарлык Ахмет Хаджибек Алишернин көнү досту болгашка, ондондан эч кандай жардымын аймайды. Алишер му у жерде жерлик шайырлар менен арылышып жашайды. Ва Файзулла Убул Лайснын ханакасында 2 жыл туруп илим таҳсил кылды. Алишер Навайнын сиясий 1969 yili Sultan Әбу Сәйіт Мұрза Ираққа сәпір қылуды. Бұл пірсеттің пайдаланған Үсейін байқара Құрасанның ішке қысымларға ұйым қылып, Иратқа тәхтіс салуды. Сәмәрқәнтіні идары қылуатқан Әбу Сәйітнің ұғылы Султан Әхмәт Мұрза вәхім ішчеді қылып, Аму дәріясының кесіп өтіп Құрасанға үріш қылышқа мәкбұр болуды. Sultan Ahmet'nin qol astı da əlişir navayımı bar idi. Şu vaqtta Ebu Said'nin uzun Hasan tərbidin öldürülgənlik xəbər gelidi. Hüseyin Bayqara Sultan Ahmet'kə xət yazıp, onundun dostu əlişir navayını heyratqa vətib berişini ödünüdü. Alişir Navayi zed ikram bilen heyratqa vatiludu.

sarıda ziyapet beridu. Ve onu aldı bilen mühürdar yani nişançı kılıp təyinleydu. Elişir Navayının yukarıda isimleri tilgı ilingan tağılları. Mir Said bilen Muhammed Ali Begler, Ebu Said Mirza hükümdarlık kılgan devrede Hüseyin Bayqara terepleri bolğalıqı üçün öldürülgen idi. Elişir Navayı 1970-ci yili 5 ayda Акуюнлук, түркменларының ярдымы билан, хератни ішхал қылған ядыгар Мухаммад Мирза әрктіні, бастуруш жарьянында көрсеткен пидакарлыги билан досты Хусейн байқарығы болған, вападарлығыни іспатлыған. Бу вақи мундақ болған. Султан Хусейн Байқара Мұрғаптен үш күнлік еліне бір күнді бесіп, ядыкар мұрзының, яны бағи заған сарыйыны кечіліп мұхасырге олуды. Бұл вақытта Хусейн Байқарының екін досты вә қол астыдекі қадеми әлішір навайы өзіге пәкәт бірлі кішіні әмірі қылып, Қылычыны ялан ашылап, сарайғы кіріп, ядыкар мұрзіні тұтып чықып, Султан Хусейнге тапшыруды шахсада дарал өлтүрліп, султан үсейин тәхт рәқибидин құтылуды. Әлишер Навайының бұл батырлығы вәе сәмемейті, Султан Үсәйін байқарының досты Әлишер Навайығы болған хүрміті вәе ішәншісіні әсіліп ашыруды. Бұл вәқәдін кейін, Султан үшін Әлишер Навайы дөләтінің вәе султанлықның бір таянчы болып қалуды. 1972 елі Султан әлішіріні, яңи yani, диван беге қылып тәйінләйді. Султан Мухаммед бен әмірінің мәліматығы қарғанда, о, әмірі дивани мал қылып тәйілләнген еді. Султан Үсейіннің пәрманығы асасланғанды болса, әлішір, яңи yani, әмірі дивани бұзыруғи әмірат, яңи туачи диванның беге қылып тәйілләнген еді. Tuvaçi divani şu vaqtta qoşunni və türklərdən bolğan fuqralarını idarə qilishə məsul divan idi. Bu divan, yəni türk divani dep mətalatdı. Yəni divani mal bolsa, maliyyə və türk bolmagan İranlıq rəiyyə, yəni xalqının işlərinə məsul divan bolub, bu yəni sart divani dep mətalatdı. Бу диванларны башкарган түрк бегләргә, ягъни диванбеги дигән ном берилгән. Түрк диванның катиплары, ягъни бахши, яки нөсин диганы түрк. Сард диванның катиплары булса, ягъни вазир, яки нөсиенде гани таджик дип аталат ди. Түрк ве сард диванларның һәр иккелесигә риясәтчilik кылган түрк беги, ягъни Улугбек дип аталат ди. Əlişir Navoiyı bolsa, ya'ni Uluğbək emas, başqa bəğlərə oxşar, ya'ni Divoni Əli, ya'ni Türk Divani'nin əsasî və içki, ya'ni sultanın yiqın adimi və dostu idi. Əlişir Navoiyı sultan Hüseyninın vəziri dep hesablaş xata. Çünki vəzir nomi o çağda faqat Türk bəğlərə təvə bolğan əcəb katiblər üçün

Султанның қиын ақси, яғни әдісінің ері, Міріншақның нәуірісі вәе дәсләпке чағатай шайырлардың бірі болған Сиди Ахмәд Мірзінің оғылы Султан Ахмәд Мірзі білін бірлікті Султанға вакалаттан наиплық қылған. Дости Хәсән әдәшірмо әлішір науайы білін бір елді, яғни дивани алиының бегі қылып тәйілінген еді. 1984 елі инісі дәрвіш ілімі диван бегі болған. Әлішірінің дәсләп өткен мүхірдарлық вәзіпсі болса, оның әң яқын досты шайыр шайықым әхмәт сөйіліге берілген. Әлішір навайы дөлет ічі де Султан Үсейін бәйқарадын қалса әң чоң нопызлық кіші іді. Лекен, о вәзіпілеріні өткізіп беріп пәкәт ішке сүптеде қалуды. Bunda килишнең bir кванч төрлек сәбәпләре бар иде. Бири у ниһайەتی бай. Мүлікдар киши болыгачка мәдди мәнfaatкә ihtiyacı юк иде. Икенче, Әлишер Навои интайын горурлык. Адалат барвар иде. Дәүләтнең халыктан көплеп Baj бадж ва бәзи нахчылыклыгыга сүк ит килеп тора алмыйдти. Иң мөһим булган ва Yəni törəsinin adəti boyucə Əlişir Navoiy mənsub olan Uyğur qəbələsi bəgləri mərasimlərdə və məjlislərdə barlas, arlat, taraxan, qiyab və qoğrat bəglərindən tüvən oruq ilişqə məcbur idi. Әлішер Науайы дөлетті хүкімраллардың қалса үшкенші нұмырлық шақс болсы мұ, диван мәжілісі де мұрасымларда юқырды тілгі иланған қабилі бәгілердің кейін олтырышқа. Пәрманларда өз мүхіріні ұларының мүхірінің астығы бесішқа мәжбур боладды. Әлішер Науайы ғорурлық, мәғрур бір ұйғыр заты болғачқа. Бұныңғы зад

Әлішір Навайы 1990-чі елі диван бәйлігіні өз адамларыдың баба әлі ішік аға деген бір бәкі өттіріп беруді. Бұ әхваліні, яңи мүхір сұндыруш деген нам білән түшендіруді. Бұ әқәні Әлішір Навайы бір шиырда мұндақ баян қылған. Чүн маңа лұтуф әтті шәх диванда мүхір, бұ әді әлдің құйы мүхір Ким ғорори нэфси саркэш мэн иға, барчадын болғай қуи ултур мағым. Чун шикэсті нэфис хасыл болмади, мүндін өлди мүхүрми синдир мағым. Алишир Наваи диван бәглигіден ваз кэчкенден кейін, унуң дөлэт ішлердіки нопоси вә әмірлер арсидики хүрмити бұрынқыдын му ёкры Әр қанчы арзу қылған болсы мұ, дөлет ішілердің еш қачан айрыл алмаған. Мәмлекет ішідікі бәзі әмірлерінің шындақла бәліқ валисы болған қеріндіші дәрвіш елінің исянларыны вә қандан ішідікі низанларыны бастырушта оның ойынған роли бәк мұ чон болған. sulton alisher navoiyga shunchalik ehtiyojli ediki alisher 1999 yili hajga berish uchun ijozat olishni qat'iy talab qilganda sulton oxiri bir farmon chiqarib ijozat berishga majbur bo'lgan ammo uzun o'tmayla ya'ni tehi vaqti emas deb u ijozatdan, ya'ni hozircha foydalanmay turishni uningdan o'tingan Шۇنداق قىلىپ ئەلشىر ناۋا ئىي ھەجگە بارالمغان. ئەلشىر تۆمۈر ئىيلەر دەۋىرىنىڭ ئەمرلىرى ئىچىدە ئايىتى تەفسىللى خاتىرلانغان بىر دىن بىر شەخسدۇر. ئەلشىر ناۋاىنىڭ ئەدەبىي ھاياتى. ئەلشىر ناۋاى كىچىك ئىدىن باشلاپلا ئۆزىنىڭ يۇکسەك

1966. Әлішір Навайының тұнжи шиерлар топлымы барлықы кәлген. Bu топлам Әлішір Навайының шиерлеріні яқшы көрідіған шәқсілер тәрпедін түзілген болып, тарихта, яны, илік диван, яны, тұнжи топлам, нами білен аталған. Әлішір Навайы бір тәрәптің өкімет қызметіні ішілсе, яны бір тәрәптің өздің ижадетіні дауамлаштырған.

yijriya 841 yuz qirq birinchi yilidin sakkiz yuz to'qson birinchi yilgacha ya'ni miladiy bir ming to'r yuz yetmish oltinchi yilidin bir ming to' yuz saksеn oltinchi yilgacha bo'lgan orliqda yozgan lirik she'rlarni yig'ib nadirun nihoya yani, in nodir nomli divanni tuzgan 1989-cu il, Əlişir Novayinin ustazi və yiqın dostu Said Həsən Ərdəşir vəfat olğan. Novayi bu münasibət bilan Said Həsən Ərdəşirin hayati və fəzilətlerini əskə saldığan tərcimahol xarakterdiki əsəri, yəni Halani Said Həsən Ərdəşir-ni yazğan. 1990-cı il Alisher Navoiy saraydaki barlıq xidmetindən istifa verib, padşahın nədimi, yəni yiqin adimi buluş bilərlə qopaylanğan. 1992-ci il Alisher Navoiyin ustozı və sirdişi Abdurrahman Jami vəfat bolğan. Navoiy bu münasibət bilan Abdurrahman Jamiinın fəzilətlərini əsləb, yəni Xamsul Mutahayirin nomluq əsərini yazğan. Әлішір Навайы әдәби ічадіетті нахайты зор ұтық қазанған вә ентайын мол әсір язған шайыр бұлып, оның ічадіеті декі әң ерік нәмунилар, яны Қәмсә Навайы, намлық дастанлар топлымы білән, яны Қәзәйнул Мәани, яны Мәналар Қәзенісі деген шиырлар, дивандың ібарәт ішкі топламға мәргәзләшкен. 1979-ынчы Үсейін байқара әстерабатқа Мірзі Әбубәкірінің исианыны бастырышқа үріш қылған. Бұ мәзгелді Үсейін байқара навайыны өзге наип, яни орынбасар қылып, хейратты қалдырған. Әлішір навайы 1983-тің 1985-ынчы еллі арлығыда өзінің бүйік дасталар түркімі, яни қамса, ни езип тамамлаган. Хамса наваи болса, хайратул абрар, яни яхши кишиларнинг хайранлиги. Фархат шерин. Лейли мажнун. Саби сайяра. Ятти сайяра. Садди Искандар. Искандар Сипили, Дин ибарат 5 дастанни өз ичиге алган дасталлар топлемидан ибарат. Ижирия 897-ші елідің 904-ші еліғі жә, yani, яны Милади 1991-дің 1999-ші еліғі жә болған арлықта әлішір Навайы пүткіл өміріде язған лирик шиырларыны жығып рәтләп, яны yani, Хазайнул Мәани, яны yani, Мәналар Хазинесі намлық диванлар түркіміні түзіген. navoiy ya'ni xazaynul maonig'a kirgizilgan sherlarni to'rt divan qilib radlab unung'a inson hayotining to'rt bosqichini buldirgichi nomlar bilan ot qo'yg'an birinchi divanini yani g'araybus sig'ar ya'ni bolaliq g'arayiblari ikkinchi divinisayani yoshliq nodirliqlari 3-nji divanını Badaikul Vasat, ya'ni 30 yoshlik go'zalliklari. 4-nji divanini Favaidul Kibar, ya'ni xo'rliq foydalari deb atagan. Ammo bu divonlarning yuqoridagidag namlar bilan atilishi uning kirgizilgan sherlarning ijod qilingan davrini bildirmaydi. Ya'ni Гарай бос сеферге киргизилген шеерларнын хамсини Навайи балалык даврында язган деп түшүнүшке. Яны yani, Фавайдул киберге киргизилген шеерларнын хамсини Навайи яшанган мезгилде ижат кылган деп карашкы болмайды. Чунки Навайи шеерларны ратлегенде бу асарларны ижат кылган ел давр тартиби боюнча эмес. balki ayni davrdagi sharq xaliqlari she'riyatida o'rtaq an'anaviylikka ən aylangan divan tartibi she'r shakllari tartibi va qopiya rodiblarning ilippa tartibi bo'yicha radga turg'izilgan uning ustiga navoiy xazaynul maoniy nomli divanlar turkumini tuzganda o'zining burun tuzgan ya'ni badayul bidoyi va navodirun bihoya номлык ишки диванга киргизилген шеерларны мо хазайнул маани таркибидеги төт диваннын хәммәсеге бөлеп, илеп бә тәртибе буенча кириштырып Шуңа хазайнул маани таркибидеги һәр диван мәйле кандак бер ном белән аталышыдын катты назар, уныңга навайи хаятының һәр кайсы баскычларда иҗат кылган лирик шеирлар алды белән шери шәкли буенча

Навайи ұйғыр муарипе, ұйғыр әдебияттан тәрәқиятыға нағайты зор тәсір көрсеткен муарип шынас бұлып, өзідің кейін өткен муарипчылар вә шайырлар ұны өзінің, өзінің әне пір ұстази дәп қарап, оныңдың үлгі алған. О, хейратта, мүхірдар вә султанның наиби болып тұрған мәзгілі дә алым, тілшынас, әдіп, тарихчи, музикант, Хаттат, шаир, созанда оқытушыларды ерип қа топлап, және оларны өз емайысы астығы алып, мәрип мәдениет істерінің раواجлануына зор дәрежеде жәрдем көрсетті. Мектеп-медрестерді тасіс қилип, катта биналарны салдыруду. Астрабадта хокимлік қылған мәзгіллерде му, бу іштен қылçıқ қол үзбейди окуштықка баб келадыған әсәрләрні езіп, мәхтәпләр, мәдрисләрнің дәріслік мәсселісіні хэл қышға зор төкп қошуду. Наваи, кағатайча әдебиятның гілінішіге нахайд чоң әсі қошған болуб, о 30-з елда муапқиятлик халда 30 әсәр езіп чықған у вақтларда башқы язғучи шаирларның хэммі седугідэг язған асарларни парисча язған болса, алишир наваи даслапки қадамда яш вақтларды язған асарларни исапка алмағанда, язған асарларның мутлак көп қысымени чағадайча ізіп чықған. У асарларни парисча яздыған алим язгычы шаирларны таткык кылып чагатай уйгыр тили ва языгының ене аз дигәндә парис тили ва языгы кедәр mükemmel эшкәнлыгын агар азыраҡлы Ахмед баргәндә парисчідән илгәр эшкәнлыгын түшөндүреп үткән Алишир Навайының асарларыни, чагатайча язиш, чагатай уйгур тили ва язықыни колиши айни заманда чагатай тили ва язықының тарақи қылышыга алахиде да тасир көсеткен. Димек, Навайы шу чагдыки түрки халықларының тилини парысчалаштыруш шамалаға қарши милий рухның тақаззаси билен чагатай уйгур адиби тилаға мухим асас салған. 20 жigirmaншi асыrdiкi eng mashhur tarixchilardan biri bo'lgan Ahmad зaки Validi to'g'an, ya'ni umumiy turk tarixiga kirish degan деген mu алишер Navoiyning adabiy камалити va tarixiy o'rniga yuqori baho berib, мындақ degan. заманымыздыкi turk ziyolilar nazarida uch чоң yevropa tilini bilish qanchalik ahamiyatli bo'lsa 14-15-ci əsrin türk ziyalıları üçünmü farsça və ərəbcə ögünüş şundaq əhmiyyətə eydi. Avropa klassikləri, məsələn, Gioti, Viktor Hugo, Şekspir bu günki dövr türk ziyalıları nəzərində qonda qəralğan bolsa, 15-ci əsrin türk ziyalıları nəzərində Firdavsi, Nizami, Xusru Dehlavi Qatarlıq İran klassik şairlərimi aşındaq nəzər bilən qarılatdı. Türk mütəbəkkürləri, alım, yazğıçı, şairləri İran klasiklərinin şah əsirgə oxşəş türkcə bir milli ədəbiyyat yaratışını təsəvvür qilşatdı. Bu xil əsər vücudqı kəltürüldü. Ən şundaq şah əsərini vücudqı kəltürgən kişi

Уйғыр халықының классик музиксі ұншкі мұқамның мұтлақ көп саңдегі мұқам көйлері науайының шиерлеріні текст қылып болып, музика мәктәплері вә ұйғырларының музика нақшы тексті оқыштыққа айланған. Науайының ижтимаи, әхлақи көз қарашларыны ішпадылайдыған, илғар пікірлік нұрғын шиері дасталылары қалық ішіге Навайи, хақиқаттан мұ, жаған әдебиятының әң ерек намайенділерден бірі дәп тәріплешке мұнасып. Әлішір Навайи, 32 елгі еқін Султан Хүсейінің еніда сияси вә үждімайы сахаларда зор қызметлеріні ішлегендің кейін, 1500-інчі елінің ақырларда әстер абад юршидін қайтқан Султанның қаршы еліш үшін кетіватқаныда үрек кесілі қозғылып қалуды

әлішер navoi өз sарiy әтрапыға bino қылдырған қuдсия мәjіdіnіңg еніға бұрын ястып қойған гүмбәзге дәпіні қылынуды. сұлтан хүсейін байқара әлішер науаи дәпін қылынғандың кейін оның сарийда үш күн тұрған

Адаттыки жарçıларга оохшаш югурып йөрүп хизмәт bu бу бәйюк инсанга булган чоңқур хөрмәтене күрсәткән. Әлишер Нәваиның вафатын аңлыган Қашқар тәвәссәтки нургынлыгы хылыкмы, хандырлык чидә ве һәр кайсы йурт шәһәрләрендә ильм-сетим эшләрне токтытып, 7 көнгечә газы тоткан кой калалар суып, нәзир чираклар үткизгән. Hayatının axırlarında onunğa mülazimat qılğanlardan Xəndəmir Əlişir Nəvəyi haqqında, yəni Makorami Əxloq nomi ilə bir əsər yazğan Zeynəldin Məhəmməd Vasfmu Əlişirə və Əlişir dövründəki yaradının tarixi dair mul xatirələrini öz içigə alğan bir əsər yazıp çıxğan.

Музэхип тарапидын бір аз өзгәртип сызылған башқа бір нусқсыда шаирының яшанған кағылари тасвирлэнген. Алишир Навайни мушында қасыға тайынип турған халатта тасвирлиген рәсімнің тунджи болоб бехзат тарапидын сызылған лықи. Зайналдин Васифның китабыда тапсилати билан чендірілуду. Навайниң тасири Әлишир Наваи шарихта Хиндистандан тартип, ғарибта Осман империесі гичі болған кәңри зимынға нахайд чоң тәсір көрсеткен. Наваи, бу, алахидлики билан Туркстан ва Турктирлык дөйләдләрділі амаз. Пүтін дуняға, пүтін инсанларға өрнәк боладыған бір шақс дур. Тарихты мундақ бір шақстын яна біріні тепш бэт ма қиын?

Навайының тәсіргі құшырған Осман империясының сұлтаны 1-ші Сулайманму Навайының 3 китабыны өзінің қас китапқанысы да сақлыған. Навайы Осман империесігі тәвә дөлетлер. Русия, Қазан, Түркістан, аны Асия қыт әсі вә бүгінкі Түркия бүтін түрік дөлетлерге тәсір көрсеткен бабур империясының құрғытсы бабур әйні вақытта дүниады өзіні түрік дәп атыған түрік тіліде сөзіліші дыған чағатайчының әң даңлық пешуалардың бірсі еді. О, әлішір навайы тоғырлық мұндақ дейді. Хәммі алымлар, оның нұқсансыз хаятады ке муапқиетлерге ерішіні сынап көрді.